Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейі 1883 жылы 11 қыркүйекте Семей қаласына саяси жер аударылып келген орыс демократтары Михайлис, Лобановский, Долгополовтар және қазақ халқының ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың ұйымдастыруымен құрылды. Міне содан бері 137 жыл тарихы бар еліміздегі ең көне алғашқы музейлердің бірі саналатын музейіміздің қорында 130 мыңнан астам жәдігер бар. Музей қорының сан алуан жәдігерлермен толығуы, қызықты экспозициялар құруға, ғылыми көрмелер жасақтауға, терең мазмұнды экскурсиялар ұйымдастыруға мүмкіндіктер береді. Экспозицияның барлық бөліктері бір-бірімен тығыз байланысты болып, тақырыптық құрылымды құрайды. Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейінің экспозициясы өлкенің тарихын сонау бағзы заманнан хронологиялық ритммен тіршіліктің даму кезеңдерінен бастап, өлкенің табиғаты мен өзен көлдері, аң құстары, орман тоғайлары, жер қыртысы тақырыптарында ұштасып жатыр. Музейдің палеонтологиялық жиынтығы 300-ден астам бірлікті құрайды. Олардың ішінде тасқа айналған моллюск қабықшақтары, кейбір минералдар бетіндегі көне өсімдіктер таңбалары, бизон бас сүйектерінің бөліктері, зілдің сойдақ және азу тістері, омыртқа сүйектері, ерте замандағы тіршіліктің жердегі дәлелдері. Шығыс Қазақстан облысының жануарлар дүниесі өте бай. Жер рельефінің табиғат ерекшеліктерінің әр түрлі болуына байланысты таулық жануарлармен бірге қарағайлы ормандар, далалар және шөлейт жануарлары көп тараған. Келушілердің назарын аударатын Селевиннің 1883 жылғы жинаған жәндіктер коллекциясы. Өлкенің тарихы археологиялық зерттеу жұмыстарының нәтижесінде табылған жәдігерлер, сызбалар, фотосуреттер арқылы көрсетілген. Археология бөлімі адамзат тарихының 4 кезеңімен көрсетілген. Бұл тас дәуірі, қола дәуірі, ерте темір және орта ғасырлар дәуірі. Жәдігерлердің көп бөлігін жинауға Семей аймағының жергілікті тұрғындары көп атсалысты. Жыл сайын музей қоры көне жәдігерлермен толығуда. Қазақстандағы тас ғасырының жәдігерлер жиынтығы кетпендер, қырғыштар, шот балталар, пышақ пішінді пластинкалар. Экспозицияда қола дәуірінде Қазақстан территориясын мекендеген тайпалардың күнделікті қолданған заттары көрсетілген. Керамикалық ыдыстар, орақтар. Сонымен қатар музей қорында тастан және қоладан жасалған садақтар және найзалар коллекциясы жиналған. Біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдықта қола дәуірі кезеңінің орнын темір дәуірі ерте көшпелілер кезеңі басады. Осы уақытта адамдар еңбек құралдарын темірден жасап үйренгендігін, осы кезеңге жататын жәдігерлер найзаның ұштары, қылыштар, ат әбзелдерінің бөліктері дәлелдейді. 18-ші ғасырдың басында қаланың экономикалық, саяси, мәдени салалары тез дами бастады. Ал екінші жартысынан бастап, Семей қаласы Қазақстан, Ресей, Батыс Қытай қалаларының және басқа да азиялық халықтардың өзара экономикалық қарым-қатынастарында үлкен маңызға ие болды. Қазақ жері Алтай тауларынан Каспий теңізіне дейін, Орал тауларынан Тянь-Шань тауларына дейінгі аумақты алып жатыр. Осы орасан зор аймақта мекендеген дала тайпаларының өзіндік ерекше мәдениеті, әдет-ғұрыптары, салт-дәстүрлері қалыптасты. Археологиялық, палеонтологиялық зерттеулер нәтижесінде қазақ халқының мәдениеті сақтардың, үйсіндердің, қаңлылардың, түріктердің, қыпшақтардың мәдениетімен тығыз байланыстылығы анықталды. Музейіміздің алтын қоры халық кәсібінің бұйымдарынан құрылған. Оның ішінде ер адамның және әйел адамның ер тоқымдары, ат әбзелдері жинағы. Жылқыны жабдықтау өнері малшылар, көшпенділер мәдениетіндегі маңызды элементтердің бірі. Қазақтар күнделікті тұрмыста теріден жасалған бұйымдарды кейін қолданған. Шығыс Қазақстан зергерлерінің қолымен жасалған бұйымдар өзінің қарапайымдылығымен ерекшеленеді. Еліміздің тәуелсіздік алғанына 25 жыл толуына орай арнайы тәуелсіздік залы ашылып, бірнеше экспозициялар топтастырылды. Атап айтқанда,
Алаш идеясы тәуелсіздік тұғыры, Абай, Шәкәрім, Мұхтар Әуезов, Семей ядролық полигонының тарихы, Семей кәсіпорындары мен ғылым, мәдениет және спорт жетістіктері. Біздің музейімізде 19-шы ғасырдың соңында құрылған ғылыми кітапхана жұмыс жасайды. Қазіргі уақытта кітапхана құрамында 36 мың сирек кездесетін кітап бар. Әр саладағы сөздіктер жинақталған. Орыс, қазақ, араб тілдерінде жазылған жұмыстар ғалымдардың зерттеушіліктердің қызығушылығын тудыруда. Туған өлке этнографиясына, тарихына, экономикасына, географиясына байланысты Орта Азия, Қытай зерттеушілерінің ғылыми жұмыстары, 1895 жылдан бастап Семей статистикалық комитетінің есептері, Ресей географиялық қоғамының Батыс Сібір бөлімінің Семей бөлімшесінің хаттары, тағы басқа құнды еңбектер қоры жинақталған. Кітапхана қорында мерзімді басылымдардың үлкен тарауы да жинақталған. Кітапхана қоры жүйелі түрде толықтырылуда. Зерттеу, экспозициялық жұмыстағы кітапхананың алатын орны ерекше. Ал 1985 жылы мамыр айында Еңбек пен ерлік даңқы қоғамдық музейі болып ашылып, 2011 жылдан біздің музейдің бөлімі болды. Қазіргі таңда 2000-ға жуық жәдігерлері бар экспозиция жұмыс жасайды. Осы жылдарда оқу орындары мен еңбек ұжымдарында жылжымалы көрмелер мен дәрістер өткізу кең орын алды. Алғаш музейдің іргесін қалап, негізін дамытушылардың игі бастамасын бүгінгі музей ұжымы жалғастыруда. Адамдар өмір қайығына отырып, көкжиек асқан мен музейдегі жәдігерлер аялап сақтаудың арқасында болашақ ұрпаққа табыстайтын өткен күннің баға жетпес құндылығы болып қала бермек. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. 18 мамыр халықаралық музейлер күні мерекесі құтты болсын.